Армысыздар, қадырлы көрімен, жетсу арнасының тікелей эфирінде елімізде жарияланған төтенше жағдайға байланысты ақпар беретін бүгін арнайы хабары. Соңғы мәліметтерге сүйенсек, елімізде 53 адамның коронавирус анықталды. Өкіншіге қарай бірі Алматы облысының тұрғыны. Осыған қатысты егжей-тегжейлі толық ақпарат беру үшін студиямызға облыстық денсаулық сақтау басқармасының басшысы Бауыржан Ербозымұлын шақырып отырмыз. Бауыржан мырза, қош келдіңіз. Мынаның басын ашып алайықшы, бүгін министрлікпен бір қатар отандық сайт бұл облыста тіркелген адамның талдықорғандық екенін айтты. Ал енді бір жарты сағатқа жетпей Қарасай ауданында тіркелгенін айтты. Бұл қалай болды? Енді бүгін сондай мәлімет ең бірінші біздің министрліктен ақпарат бергенде өздерінен қателік кетті. Біз бірден ол министрлікпен хабарласып, жаңа ақпарат несімен ол қалай болды, Талдықорған қаласында ондай ауруын жоқ айтқанымызда біздер жақтан техникалық қателік кетті деп жарты сағаттың ішінде екінші рет эфирде айтты. Жаңа ол адамның Алматы облысы Қарасай ауданында тіркелген. Ал дәл қазір науқастың жағдайы қалай? Енді бүгінгі күнде науқас жаңағы біздің Қарасай ауданындағы инфекциялық больницаның инфекционный бөлімінде жатыр. Жағдайы орташа, дене қызуы 36-да 7 болып тұр. Кішкене жөтелі бар, жаңағы басқа жағынан шағымы жоқ. Ол ең басында кеше 20-шы март күні сағат 10:45 кеткенде телефон соғып, менің дене қызуым көтеріліп тұр, кеудем арты қысып тұр, кішкене денем ауырыңқырап тұрмын деп сөйтіп, біздің медицина қызметкерлеріне больницаның алдына келіп тұрып телефон соғады. Сол жерде бірден дәрігерлер жаңағы средство индивидуальной защиты деп соны бірден киіп отырып, оны қабылдап, бірден 11:30 кеткенде инфекционный отделениеге, Қарасай аудандық инфекционный отделениеге бірден орналастырады. Жас ерекшелігін қай жақтан келген? Бұл азамат 1986 жылғы өзі Қазақстан Республикасына осы Меккеден жол сапардан келеді. 17 март күні ол алдында Меккеден Стамбул арқылы Бішкек қаласына ұшып келеді. Бішкектен жаңағы біздің кеденнен жаяу өтіп таксиге отырып Алматы қаласына барады. Алматыда оны достары күтіп алады. Сол жерде олармен кездесіп болып, сол күні кешке неге қарай Жамбыл облысы Шу қаласына жол сапарға шығады. Ол жақта оның өзінің отбасы бар, семья әйелі, үш баласы, тағы ағайын туғандары. Солармен кездесіп, он жаңағы сол жақта болады. Содан кейін барып, 20-сы күні Алматы 18-ді кейін қайттым дейді, үйде болдым дейді. 20 март күні дене қызуы көтерілгенде үйде жалғыз отырады екен. Ал Қарасай ауданында телефон соғып, өзі жаңағыдай ары қарай өзім айтқандай білесіздер, өзі хабарласып жаңағы больницаға өзі шағымын айтады. Бас аяғы қанша адаммен қарым қатынас жасаған, және жанұясы оқшауланды ма? Иә, бүгінгі күнде ол жаңағы біздің Қазақстан территориясына кіргеннен бастап болған адамдардың барлығы 11 адаммен қатынаста болғаны табылды. Алматы қаласындағы қатынаста болған достары, Жамбыл облысындағы семьясы, Алматы облысында кіргеннен кейін оның айтуы бойынша мен ешкіммен қатынаста болған жоқпын, бірден үйге келдім де үйде болдым деп. Сол 11 адамды барлығы ескертіліп жаңағы провизорный отделениеге олардың бәрі оқшауланды. Қарым қатынаста болған азаматтардың қазір денсаулықтары қалай? Енді соңғы мәлімет бойынша олардың жағдайлары жақсы, бірақ олар қазір енді бақылауда, соны тексеруде болады. Денсаулық сақтау министрі қалаларды шетелдегі баршасын санаттарға бөлген, қауіптілігі жоғары жаңағы А санатында, Б санатында деген сынды. Осы Франция, одан кейін осы Меккеден келген жалпы жаңағы қандай санат болсын, шетелдің барлығы қазір қауіпті болып тұр. Неге бақылауда ұстай алмай отырмыз келген азаматтарды? Енді бұл жерде бұл азаматтың кетіп қалған сияқты бақылауда болатын еді, егер біздің аэропортқа келіп, Қазақстанның біздің территория келіп қонғанда біз оны бірден білетін едік. Бұл бізде кетіп қалған себебі жаңағы Бішкек қаласына келіп қонады,
содан жайы өтіп тұр кеденнен. Сөз жерде кеденнен өткен кезде ол жаңағы Сауд Арабиясында Стамбулда болғанын айтпайды. Сондықтан сол жаңа бақылаудан тыс өтіп кеткен себебі содан. Но карантинге жабылып қалған екі қала 19-дан бері. Бүгін түнгі сағат 12:00-ден бастап толық жабылады қала. Бұған дейін шығып кеткен азаматтар қазір облыс көлемінде жүрген. Ол азаматтармен қазір үй карантиніне жатқызылу туралы қаулы қабылданды. Қандай жұмыстар жүргізіліп жатыр тағы? Енді кеше біздің Алматы облысының бас санитарлық дәрігерінің қаулысы бойынша Алматы немесе Нұр-Сұлтан қаласынан шыққан азаматтар мына Алматы облысына келген жағдайда өздерінің үйлерінде 14 күндік карантинде болуға тиісті. Ол не үшін қабылданып отыр? Өйткені бұлардың ішінде кім ауырып қалды, сырқат болуын болмауын біз білмейміз. Сондықтан қауіпсіздік шарасын жүзеге асыру үшін осындай қаулы қабылданды. Әр азамат өзінің жаңағы ағайын туындарына келсе, немесе әке-шешесіне, немесе осы Алматы облысына тұратын үйлеріне келген жағдайда өздерінің үйлерінде болуға соны шақырамыз, түсіністікпен қарауларын шақырамыз. Андай жаңағы көпшілік жерде ойын той немесе неге бармауды 14 күн бойы үйінде. Егер сырқат өзін білдіре бастаса, температура көтеріліп, ол телефонмен біздің медицина мекемелеріне телефон соқса, ары қарай біздің медицина қызметкерлері алгоритм бойынша ол консультациясын беріп, ары қарай қызмет көрсетеді. Рахмет, бізге хабарласқан көрермен бар екен, байланысқа қосып алайық. Тыңдап тұрмыз. Ассалаумағалейкум. Қайырлы күн, сауалыңыз болса қоя беріңіз. Мерекелеріңіз құтты болсын. Сіздердің мына жасап жатқан тірліктеріңізге рахмет. Тезірек шараларды жақсылап мықтап алсаңыз, мына халықты көшеге шығармағаныңыз жөн ғой. Мына қазақ елі өзі бір азғантай халық, кішкене осы нелеріңізге біз ризамыз. Осы мына халықты кішкене сабыр сақтап ұстап тұрсақ, әйтеуір микробтан құтыламыз ғой Алла қаласа. Рахмет, мерекелерің құтты болсын. Рахмет, көрермен. Бауыржан мырза, енді біздің облысымызда эпидемиолог мамандардың тапшы екенін білеміз. Қазір бұл мәселені қалай шешіп жатырсыздар? Республика көлемінде көмекке жұмылдырылды ма? Енді бүгін күнде бізде барлаған мекемелерімізде инфекционистеріміз 38 Алматы облысында тіркеліп тұр. Бұлардың барлығы негізгі коронавирус инфекциясы бойынша ауру тіркелген жағдайда қызметке бәрі дайын. Жаңа қатынаста болған бақылауда жатқан адамдарды консультациясын беріп емін жасатып жатыр. Сонымен қатар бұрын бізде қызметте болған эпидемиологтарды, инфекционистерді кейін жұмысқа біз іздестіріп шақырып жатырмыз. Адамдар уже үлкен пенсияға кеткендері бар әлі, немесе бұрын жұмыс істеп қазір басқа қызметке соны түсіністікпен қарап қайтып келіп жатыр. Әлде де осы жақта әлі жұмыс атқарып жатырмыз. Облыс көлемінде дәл қазір карантинде жатқан, үй карантинде жатқан азаматтардың санын айта аласыз ба? Енді бұл санды қазір айтуға бүгін осы сағатқа айту қиындау болады. Өйткені жарты сағат сайын ненің бәрі өзгеріп жатыр. Оны енді кешке мәліметте біз сол кезде айта аламыз. Бәрінің облыс бойынша әр ауданнан енді мәліметтің бәрін жинаған кезде де бір толық ақпарат беруге болады. Карантинде жатқан азаматтардың барлығының денсаулығы қалай қазір? Бүгінгі күнде карантинде жатқан жаңа айтып кеттім, біреуі жаңа анықталған түрі Қарасу ауданында инфекционный отделенде жатыр. Оның жағдайы жаңағы орташа, жаңағы жөтелі бар, дене кішкене қызуы болған. Ал енді басқа жаңағы прямой контакты болғандар немесе жаңағы провизорный отделенде олардың жағдайларының барлығы жақсы. Тек бақылауда. Қала сыртына сақтық шарасы ретінде блокпосттар жөнінде айта кетсеңіз. Енді бүгін алдында біздің әкімшіліктен, біздің әкімнің қаулысымен өздеріңіз білесіздер, ең бірінші 15 мартта Қытай жағынан граница ашылатын кезде оны тоқтатып тастады. Біз жақтан ашылмайтын карантинді жаңағы бас санитарлық дәрігердің қаулысымен. Енді екінші қазір алдын ала жасалып отқан шара
енді мына Талғоран қаласына келетін төрт бағытта санитарлық посттар орнатылады. Ол не үшін келіп жатқан адамдарға жаңа дене қызуын тексеріп, шағымдары болса, алдын ала қалаға кірмей тұрған жағдайда, егер температура болса, оларды алдын ала алу шаралары. Сонымен қатар оларға түсіндіру жұмыстары өткізіледі. Үйлерінде болуларын, түсіністікпен қарауларын. Сонымен қатар, егер дене қызып, тағы да жөтел немесе басқа бірдеңесі мазаласа, медицина ұжымдарына хабарласып, сол ақпаратты берсе, ары қарай біздің қызметкерлер медицина алгоритм бойынша бәрін жұмыстарын қызметін көрсетеді. Тепловизорлар, демек, қолданысқа шығады. Блокпосттарда енді тепловизорларды сол блокпосттарға қою шарасын қазір қарастырып жатырмыз. Ал көліктерді дезинфекциялау ше? Ол жаңағы дезинфекция жайлы бүгін жаңағы бас санитарлық дәрігеріміз Алматының айналасындағы жаңағы посттарға қарауға кетті. Жаңағы сонымен қатар Алматы қаласына біз 20 өзіміздің жаңағы әріптестерімізді көмекке жібергенбіз. Енді бергі жағында қойылатын жаңағыдай посттарға қалай жұмыс атқарылу керек, қалай жаңағы көліктердің дезинфекциясы болу керек, соны бақылап нұсқаулар беру үшін жаңа санитар дәрігерлеріміз бүгін жол сапарға шығып кетті. Енді мынау облыста бетперде тапшылығы әлі де болып жатыр ма? Әлде медициналық маска толық дерлік жеткілікті ме? Енді бүгінгі күнде бізде медициналық мекемелерде жаңағы бетперде маскалар толық қамтамасыз етілуде бар. Средства индивидуальной защиты тоже толығымен 100% бізде жеткілікті. Дәрі-дәрмек тоже 100% біз қамтамасыз етіліп отырмыз бүгінгі күнде. Соның қатар енді күнде пайдаланып жатырмыз ғой. Енді СК фармация арқылы бізге енді тағы да маскалардың түсетін жайлы келіссөздер де бар. Андай график бойынша олар жеткіліп тұр. Бүгінгі күнде медицина мекемелерінде оның барлығы бар. Бетперде кию тәртібі қалай болмақ? Үнемі тағып жүреміз бе? Жоқ, әлі де оның қажеттілік жоқ па? Халыққа түсіндіре өтсеңіз. Енді бұл бетпердені тек жаңағыдай жабық мекемелердің ішінде кіргенде, адам халықта саны көбейген жерде, сосын тағы да көп бір жерде жиын ауасы тар жаңағыдай непроветриваемый помещениеде болатын жерде болса, сол кезде киген жөн. Ал енді далада жаңағы самал жел соғып тұрса жақсы, неде оның кию қажеттілігі онша жоқ. Ең негізі үйге кіргенде немесе жаңағыдай мекемеге кіргенде қолды дезинфекциялық немен жаңағыдай жуып тазартып, немесе үйге келгенде қолдарын жаңағы санитарлық гигиена жуып жақсылап тұрып сөйтіп кірген жөн. Бауыржан мырза, тағы да нақтылай кетейін, Талдықорған үшін ешқандай қауіп жоқ қой? Коронавирус жұқтырған адамға қатысты айтып тұрмын. Жоқ, енді бүгінгі күнде бағана ақпарат жалған болды. Бұл Талдықорған қаласының азаматы емес, тұрғыны емес. Енді қауіп жоқ деген еді, қауіп барлық жағынан да әрқашан бар болғаннан кейінде сақтық шараларына қазір қолданып жатырмыз. Сондықтан мына тек қана Талдықорған қаласы емес, Алматы облысының тұрғындарын жаңағы сабырлыққа, түсіністікпен қарауға шақырамыз. Енді барлық ақпаратта да бәрі айтылып жатыр. Бұл үндетті тоқтату үшін мүмкіндігінше әркім өзінің үйінде домашний жаңағы карантин дейді, сол жерде болса, неғұрлым адамдардың арасындағы қатынас сирек болса, бұл тоқтайды негізінен. Сондықтан түсініспен қарап, жаңағыдай өздерінің денсаулықтарын, өздерінің ағайын туғандарын, бала шағасының, көршілерінің денсаулықтарын бірге сақтауына түсініспен неге шақырамын. Рахмет, түсінікті. Бізге хабарласқан көрермен бар екен, байланысқа қосылайық. Ассалаумағалейкум. Естіліп тұр ма? Иә, көрермен, біз сізді естіп тұрмыз. Сауалыңыз болса. Жаңа халал сыртына қойылатын посттар туралы айттыңыздар ғой. Сол блокпост емес шығар. Санитарный пост. Сақап тастап жібермей ешкімді кіргізбейтін нәрсе ғой. Санитарный пост дедік. Түсінікті. Рахмет. Ол санитарный пост. Ол жерде тек қана жаңағы ГАИдің бір қызметкері болады. Өйткені машина, қандай машина кіріп, оны да соның несін көріп, жаңағы водительдің несін алады. Соның ішіндегі пассажирлер болса,
бір дәрігерлік адам жаңағы түсіндіру жұмысы, сосын температурасы болса, сол температурасын тексереді. Шағым болған жағдайда соны тексеріп. Болды. Ол блокпост емес, санитарный пост. Ешқандай кедергі жоқ па? Ешқандай кедергі болмайды. Түсіндіру жұмыстары, сосын жаңа біздің қаламызды, Талдықорған қаласын барынша сақтап алып қалу үшін неғұрлым адамдарға жаңағыдай түсіндіріп, олар басқа жерден мәлімет алмай, негізінен медицина қызметкерлерін алып отырса, сонда олар сақтық шараларын күшейтудің жолы ғой. Рахмет сіздерге. Мынау Жетісу телеарнасына да көп рахмет. Осындай ақпаратты жиі беріп тұрсаңыздар, әйтпесе анау дүрлікпе ақпарат көп қой, жаңағы әлеуметтік желіде кезіп жүрген қазір. Рахмет сіздерге. Рахмет көрермен сауалыңызға. Бауыржан Ербозымұлы, қауырт шақта азғантай ғана уақытыңызды беріп бізге сұхбат бергеніңіз үшін үлкен алғысымызды білдіреміз. Күш қуат берсін. Рахмет. Қадірлі көрермен, біз сіздермен қоштасамыз. Аман саулықта жүздесейік.